Баршаңызға қайырлы күн. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте керемет болып шығатын, ағзамызға пайдалы әрі жеңіл, жасалу жолы қарапайым, түрлі түсті қырыққабат қосылған салат түрін әзірлейтін боламыз. Ендеше бізге түрлі түсті қырыққабат қажет болады. Осылай қырыққабатымызды пышағымыздың көмегімен бөліктерге бөліп ажыратып аламыз. Барлығын осылай ажыратып алғаннан кейін алдын ала қайнап тұрған ыстық суымызға шамалы тұз салып, отымыздың астын сөндіріп, 20-25 минут көлемінде суымызда қалдырамыз. Осы уақыт аралығында біз салатымызға қажет 2 дана пиязымызды теңдей 4 бөлікке бөліп, осылай бір-бірінен ажыратып аламыз. Салатымызға осылай ірі көлемде пайдалансақ, біздің салатымыз өте ерекше болып шығады. Келесі кезекте, осылай дәл видеода көріп отырғандарыңыздай, болгар бұрышынды да осылай ірі көлемде оны да біркелкі етіп турап аламыз. Келесі кезекте бізге салатымыздың құрамы бойынша тұздалған қияр қажет. Яғни қиярымызды да осылай ерекше пышағымыздың көмегімен ұзынша көлемде турап аламыз. Дәл осы ретпен қызанақты да сопақша етіп, ірілеу көлемде оны да турап аламыз. Қызанағымыздың орнына черри қызанағында қолдансаңыздар болады. Осылай барлығын турап алғаннан кейін отымызға ыдысымызды қойып, ішіне шамалы майымызды құйып, майымыз қызған уақытта алдын ала турап алған пиязымызды салып, 2 немесе 3 минут көлемінде осылай пиязымыз сарғайғанша жақсылап қуырып аламыз. Келесі кезекте осы пиязымыздың үстіне түрлі түсті болгар бұрышымызды да салып, дәміне қарай тұзымыз, сонымен қатар бұрышымызды салып, осылай 3 минут немесе 2 минут көлемінде оны да жақсылап осылай қуыра отырып араластырамыз. Міне барлығын дайындап алдық. Енді ыдысымызға түрлі түсті қырыққабатымызды салып, оның үстіне ыстықтай қуырып алған пиязымыз бен болгар бұрышын салып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Келесі кезекте турап алған қызанағымызды және де тұздалған қиярымызды салып, біздің салатымызға өте ерекше дәм беру үшін соевый соус, яғни соя тұздығын 2 немесе 3 қасық салып, осылай жақсылап араластырып аламыз. Соя тұздығын көп мөлшерде қосудың қажеті жоқ, себебі біздің түрлі түсті қырыққабаттарымыз қарайып кетеді. Міне біздің небәрі 10 минутта дайын болған салатымыз. Рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, және де өз пікіріңізді қалдыра кетуді ұмытпаңыз. Назарларыңызға үлкен рахмет.